Бүгін премьер-министр де қыз келіншектерді 8 наурыз мерекесімен құттықтады. Әлихан Смайылов қалам ұстаған бұрымдылардың кәсіби қызметін жоғары бағалап, тілшілерге жылы лебізін білдірді. Әрі журналистердің Қазақстанның дамуына зор үлес қосып жүргенін атап өтті. Үкімет басшысы барлық әйел қауымына денсаулық, амандық және бақыт тіледі. Баршаңызды өзімнің атынан және барлық үкіметтің ер азаматтарының атынан келе жатқан халықаралық әйелдер күнімен шын жүректен құттықтаймыз. Сіздерге деген құрметіміз, ризашылығымыз шексіз. Әйел бір қолымен бесікті тербетеді, екінші қолымен әлемді тербетеді деп бекер айтпайды біздің дана халқымыз.